Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары, студияда мен Еркен Азайтқожа. Қала әкімі жұмыс сапарымен Комсомол ұшақтар және Юныс шағын ауданына барды. Жұмыс сапары барысында Нұрбол Нұрсағатов ағаштардың бұтақтарын кесіп, жолдардың жай-күйі, негізгі көшелерді жарықтандыру, көшенің санитарлық тазалығы бойынша бір қатар тапсырмалар берді. Нұрбол Нұрсағатов сондай-ақ Юныс шағын ауданында аула аумақтар мен жолдарды тазалау, күшейту қажеттілігіне назар аударды. Сонымен қатар қала әкімі Комсомол және Ұшақтар ауданында орнатылған балалар алаңдарының сапасы бойынша ескертулерді жасады. Жауапты сала мамандарына ақауларды жою және мердігерлерді олқылықты түзеу бойынша тапсырмалар берді. Қаламызы медицина университетінде республика күніне орай Күміс университет, 3-ші жас университет ретінде жаңа мүмкіндіктер мен перспективалар тақырымында қалалық дөңгелек үстел өтті. Дөңгелек үстелге қаланың мүдделі құрылымдарының өкілдері, университет ардагерлері мен оқытушылар қатысты. Күміс университет жобасын іске асыруда алға қойылған негізгі міндеттердің бірі ол егде жастағы адамдардың қазіргі өмірге сәтті бейімделуіне, өзін-өзі тәрбиелеу мен өзін-өзі жетілдіруге қолайлы жағдайлар жасау, коммуникациялық ортаны қалыптастыру және дамыту, салауатты өмір салтын насихаттау, заманауи техникалық құралдар мен ақпараттық технологияларды игеруге көмектесу, құқықтық сауаттылығын кеңейту, бос уақыттарын ұйымдастыру болып табылады. Қабырғасында Күміс университетке осы бағдарламаға бағытталған дөңгелек стол ұйымдастырылып жатыр. Жалпы осы Күміс университет қозғалысының негізгі мақсаты ол егде жастағы адамдарға, олардың өмір сүру салтына, олардың денсаулығына, одан ары қарайғы да біліктіліктерін арттыру мақсатында оқу курстарын ұйымдастыру, олардың денсаулығын жақсарту бойынша біршама шаралар ұйымдастыру. Бұл университеттің жұмысы бізде 20-шы жылдан бастап ұйымдастырылып келеді. Университеттің жалпы 20-ға жуық кафедраларының оқытушылары осы университеттің деңгейінде қатысып келеді курс ұйымдастыруға. Атап айтатын болсақ, компьютерлық сауаттылық, денсаулық сақтауды ары қарай дамыту, шұғыл көмек көрсету тұрғындарға, сонымен қатар дәрі-дәрмектерді дұрыс пайдалану сияқты түрлі курстар ұйымдастырылып жатыр. Шараның мақсаты егде жастағы адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту бойынша өзара ынтымақтастықты ұйымдастыру. Дөңгелек үстел барысында қатысушылар талқыланатын мәселелер бойынша өз көзқарастарын білдіріп, өмір бойы оқыту тұжырымдамасы шеңберіндегі егде жастағы адамдардың өмір сүру сапасын жақсарту жолдарын ортаға салып ой алмасты. Бүгінгі таңда өтіп отырған біздің дөңгелек столымыз, қалалық дөңгелек столымызға Шәкәрім университетінен және де Әлихан Бөкейхан университетімен және де өзіміздің семей медицина университетінің Күміс университеті жобаларының қандай жұмыс атқарылып жатқан жайында бүгін талқылап жатырмыз. Әр университет өздерінің атқарылып жатқан жұмыстар бойынша және өздерінің мақалаларын жариялады. Сонымен қатар бүгінгі семинарымыздың өткізіліп отырған ең бірінші мақсатымыз егде жастағы адамдарды жаңағыдай өмір сүру қалпын ұзартуында қандай жұмыс жоспарларын талқыладық. Сонымен қатар қандай да шаралар өткізіледі және де сонымен қатар біз бүгінгі таңда қалалық достық үйімен және де өмір сүру қалпын ұзарту нөмір үшінші жаңағыдай центр долголетиямен және де қарттар үйімен біз меморандумға отырға жатырмыз. Республика күніне орай өткізілген Күміс университет 3-ші жас университеті ретінде жаңа мүмкіндіктер мен перспективалар тақырыбындағы қалалық дөңгелек үстелде қозғалған талқылаулар бұл жобаның қарқын нығайтып, егде жастағы адамдардың өмір сапасын жақсартады деген ниеттеміз. Жасұлан Заманбек, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгін
біздің қаламызда Алихан Бөкейхан атындағы университетінде Қазақстан аналарының құрылтайы өтті. Ағылпа аналары қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен құрылтайда үш санаттағы аналардың көп балалы аналар мен мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған аналар, толық емес отбасылардан шыққан аналардың әлеуметтік мәселелері талқыланды. Ағылпа аналары қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен өткен құрылтайға қаламыздың атқарушы билік өкілдері, прокуратура, әлеуметтік ұйымдардың өкілдері, көп балалы аналар қатысты. Отырыс барысында үш санаттағы аналардың, көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған аналар және толық емес отбасылардан шыққан аналардың әлеуметтік мәселелері талқыланды. Сегодня встреча состоится, мы бүгінгі құрылтайдың негізгі мақсаты үш санаттағы аналардың, көп балалы аналар, мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған аналар және толық емес отбасылардан шыққан аналардың әлеуметтік мәселелерін талқылау болып табылады. Қазіргі таңда білесіздер, көптеген шешімін таппаған әлеуметтік мәселелерді атап өте аламыз. Соның ең өткірі баспана мәселесі болып табылады. Мыңдаған көп балалы отбасылар баспана кезегінде тұр. Қаламызда құрылыс өте баяу жүруде. Осы орайда облыс әкімдігінен осындай мәселелердің шешілуіне үміт күтеміз. Бүгінгі кездесуге облыс әкімдігінің өкілдері, прокуратура, қаламыздың атқарушы органдарының өкілдері қатысуда. Құрылтай барысында осындай көптеген өткір сұрақтарға жауап табамыз деген сенімдемін. Құрылтай барысында көптеген әлеуметтік мәселелер талқыланды. Соның ішінде баспана мәселесі, оқу гранттары, әлеуметтік қызметтердің жеңілдетілуі сұрақтары қарастырылды. Аталмыш мәселелердің шешімі таяу арада шешіледі деген сенімдеміз. Айым Жеңіс, Жасұлан Заманбек, Арлан Изаков, ТВК 6 телеарнасы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев кезектен тыс президент сайлауын алдағы 20 қарашада өтетінін мәлімдеген болатын. Сайлауға тура бір айға жуы уақыт қалды. Қазірден бастап сайлауға кандидат ретінде ұсынылған 6 үміткер сайлаушылардан қол жинауға кірісті. Сондай Қасым-Жомарт Тоқаев президент мандатының ұзақтығын 7 жылдық бір мерзіммен шектеуді, сондай қайта сайлауға тыйым салынатынын да айтқан болатын. Осы орайда Шәкәрім университетінің профессоры Зейнолла Тоқаев осы жылы сайлаудың маңыздылығы мен мәніне тоқталып өтті. Толық сұхбат жаңалықтардан кейін көре аласыздар. Семей қаласының Абай театрында Мәуліт кеші аталып өтті. Тілді. Мәуліт араб сөзі қазақша туған күн деген мағына береді. Алла Тағаланың ең сүйікті пендесі адамның Иса пайғамбарға дейінгі Алла Тағала елшілерінің соңғысы әрі сардары Мұхаммедтің дүниеге келуінің құрметіне ол айға осы атау берілген. Толығырақ бейнематериалда. Иса мұсылман жұрағаты Алла елшісінің туған күніне орай әрбір жылы Рабиғул Ауали айының 12-ші жұлдызы күні Мәуліт мерекесін тойлайды. Бұл мереке Хақ елшісіне деген ерекше сүйіспеншіліктен туындағаны белгілі. Мәуліт мерекесі пайғамбарымыз дәуірінде дәстүрлі түрде тойланбағанымен сахабалар екі дүниенің сәруары дүниеге келген күннің құрметіне ауыз бекітетін. Өйткені оның дүниеге келуімен адамзат баласының арайлы таң атып, қараңғылықтың пердесі серпіліп, надандықтың көбесі сөгілген еді. Қасиетті Мәуліт айында әр өңірде қазақтың салты бойынша әр жерлерде мәуліт жыры оқылу деген біздің салтымыз бар. Ол пайғамбарымыздың дүниеге келген айы болғандықтан пайғамбарымызды жырлап насихаттап ұрпаққа таныстыру мақсатында өтетін біздің салтымыз бар. Сол салтты жаңғыртып біз жылда мында қалалық деңгейде болғандықтан осындай үлкен зәулім театрларда сол мәуліт кешін өткіземіз. Ондағы мақсатымыз халықты рухани тәрбиелеу, пайғамбарымыздың бойындағы адамгершілік қасиеттерін дәріптеу, содан үлгі алуға шақыру, имандылық, ізгілік, адалдық, тазалық, әділеттілік, мейірімділік, қамқорлық сипаттарын сол мәуліт айында пайғамбарымыздың өнегесімен жеткізу. Бірінші мақсатымыз осы. Осы құндылықты түсінген біздің қала тұрғындарымыз мәуліт айы қашан болады, қашан барамыз деп бізді жылдамазы болады. Биыл мысалы біз қайырымдылық мақсатында билеттерді ақылы қылдық. Ол қаржы қазір мәуліт кешінің соңында қайырымдылық ретінде берілетін болады. Соның өзінде де халық билет таусылып сыймай, былай барса кіргізесіздер ма деп те өтінішін жасап алды. Біз мүмкіндігінше кіргіземіз.
мәуліттің жырын тыңдауға, құран тыңдатуға, батаға қатыстыруға мүмкін жасаймыз. Бұл біздің қалатының тұрғындарымыздың имандылыққа деген, қазалыққа, руханиятқа деген шынайы бір белсенділіктерінің бір белгісі. Бұл мерекені атап өтудің негізінде пайғамбарға деген сүйіспеншілік жатыр. Пайғамбарымыздың туған күнін қасиетті мереке ретінде атап өту үрдісі ислам әлемінде хижри бойынша 4-5 ғасырлардан басталады. Ислам ғұламалары бұл жайлы көптеген құнды еңбектер жазып, мәуліттің дініміздегі орнын анықтауға тырысқан. Енді бүгінгі шараға келетін болсақ, Аллаға шүкір, осы Семей қаласында бірнеше жылдан бері қарай осы мәуліт мерекесі аталып келе жатыр. Бұл мәуліт мерекесі пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям туған күніне орай, туған айына орай пайғамбарымызды таныту халыққа бүгінгі күнде жастардың бетбұрысы өте үлкен, сол үшін де осындай үлкен шараны біз осындай үлкен мекемеде өткізіп отырмыз. Болашақта Алла қаласа, енді осы Абай арена ашылды ғой, болашақта сол жерге де, бұл жерде мысалы бүгінгі күнде 700 адам былай билетпен сатылып, оның өзі таласып міне жетпей жатыр. Енді оның үстінен тағы да қосымша орындар қойып 1000-ға жуық халық келейін деп отыр. Алла қаласа сол енді ар жағында Абай арена енді 5000-дық қой, соғанда Құдай қаласа сондай бір жоспарымыз бар Алла қаласа. Енді бүгінгі күнде осы мәуліт мерекесіне орай осындай іс-шараларды үлкен бүкіл мұсылман мемлекеттері жасап жатыр. Бұны ең біріншіміздің мақсатымыз вағыз насихат, халықты имандылыққа үйрету, жастарымызды осы дінмен таныстыру. Жалпы енді дін деген, ислам діні деген ол тек қана бір ритуал, тек қана бір имамдардың, молдалардың істейтін шарасы емес. Бұл бүкіл халықтың өмір сүру салты. Құранда біз сені күллі ғалам үшін рақым етіп жібердік деп осы ақиқатты меңзеген. Сондықтан пайғамбарымыздың дүниеге аяқ басып, ғаламды нұрға бөлеуі артына ерген үмбеті үшін үлкен қуаныш. Мәуліт мерекесінде мәуліт шәріп оқыту, ғибратты қойылым, рухани әнтермелер, уағыз насихат, қайырымдылық шарасы өтті. Келушілер мұндай іс-шара жастарға үлгі екендігін, пайғамбарымыздың туған күнін қасиетті мереке ретінде атап өтудің дұрыс үрдіс екендігін жеткізді. Іс-шара бір ерекше болып тұр, маған қатты әсер етіп тұр. Өйткені бұрын соңды мен қалада осындай қала деңгейінде осындай мәуліт кешін өткізуге арналған іс-шара болды деп естіген жоқпын. Сондықтан бүгін өте зор қуанышпен келдім. Біз енді жасымыз келіп, сауатты болғанмен де әлі де өмірден білмейтініміз көп. Сондықтан анау неғұрлым білсең, сонда әрбір жасаған қадамың теріс болмайды, әр уақытта істеген ісің оң болады. Сондықтан енді бізге қарап жастар да үлгі алады ғой. Тегін айтпан, жақсы ұстаздың шәкірті білімсіз, мәдениетсіз болмайды деген. Сол сияқты бүгінгі де сауатымызды өте ашатын жақсы ізгі іс-шара. Жастарға қазір көбінесе жастар ақырын-ақырын бет бұрып келе жатыр. Көбі біледі, байқайды. Жастарға берер кеңесім, келсе, көрсе, тым болмаса уағыз тыңдап кетсе, біздің пайғамбарымыз алейхиссалам туралы мәліметтер берсе, енді мұсылман болғаннан кейін ол парыз деп білемін. Біздің Алланың елшісі, соңғы пайғамбарымыз, біздің пайғамбарымыз Мұхаммед мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның өмір баянын толық білмесе де, ол кісі жайлы білу әрбір мұсылманның парызы деп білемін. Мәуліт әлемді рухани қуаныш пен нұрға бөлеген ай. Бұл айды атап өтудегі негізгі мақсат Мұхаммед пайғамбардың іс-әрекеттерін насихаттау, салауаттар айту, жастарға имандылық қағидаттарын түсіндіру, оларды отансүйгіштікке, бауырмалдыққа, адамгершілікке, ата-ананы құрметтеуге және түрлі теріс қылықтардан сақтануға шақыру болып саналады. Еркежан Қуатқызы, Сұңқар Толымхан, Арлан Исаков, ТВ Калты телеарнасы. Бүгін өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығы акционерлік қоғамы филиалы 2022 жылғы 18-25 қазан аралығында Абай және Шығыс Қазақстан облыстарының педагогикалық қоғамдастығы үшін Қазақстан Республикасы Білім министрлігі ұсынған педагог кәсіби стандартының жобасын талқылау бойынша іс-шара өткізілді. Жиын педагогтың ынтасы мен белсенділігін арттыру бағытталған. Толығырақ бейнематериалда.
Алғаш рет педагог ұлттық кәсіби стандартын Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы әзірлеген болатын. Бұл кәсіби стандартта 5 еңбек функциясы көрсетіліп, педагог мамандығының құндылықтары айқындалған болатын. Алайда бұл құжат педагогке деген қоғамдық сенім мен құрметті толық нығайту, білім алушылар мен тәрбиеленушілердің әл-ауқатын арттыруға, білім беру ұйымдарына оқыту мен дамытуды жақсартуға ықпал ете алады. Осы олқылықтың орнын толтыру үшін педагогтың кәсіби қызметтілігін нақты шеңберін анықтауда жаңа буын педагог кәсіби стандарты дайындалды. Қазақстан Республикасының оқу ағарту министрі Асхат Қанатұлы Аймағамбетовтің бастамасымен педагог кәсіби стандарты қазір барлық республиканың мектептерінде оқу орындарында талқылануда. Жалпы бұл кәсіби стандарт не үшін керек? Стандарт деген жалпы қалып, өлшем дегенді білдіреді. Өздеріңіз білесіздер, 2019 жылы Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен педагог мәртебесі туралы статусы бұйрық жарияланған болатын. Осыда жалпы педагогтың қоғамдағы орнын анықтау мақсаты көтерілген болатын. Педагогты кәсіби стандартында негізгі мақсаты педагогтың қоғамның педагогқа деген сенімі мен үмітін ақтау және педагогтың кәсіби құзыреттілігін дамыту мәселелерін көтеру болып отыр. Бұл кәсіби стандарт бізге не үшін керек? Бұл білім алушылардың және ұстаздардың кәсіби әлеуетін көтеру және білімнің жақсы нәтижеге жету мақсатын көздеп отыр бұл стандарт. Жаңа кәсіби стандарт жаңа буын ұстазына оқытудың білім беру бағдарламаларының негіздерін, педагогтың біліктілігін арттыру және үздіксіз кәсіби дайындық мүмкіндіктерін айқындауға, басқа қызмет салаларындағы мамандарды қайта даярлауға басымдықтарын айқындауға, білім беру тәрбиелеу және педагогтерді оқыту тәжірибесін, кәсіби міндеті мен қоғамдық сенімін, құрметті қолдауды ұйымдастыруға және педагогтың көшбасшылығын дамытуға мүмкіндік береді. Мұнда сонымен бірге педагогтер мамандығына қажетті білім, білік және дағдысына сәйкес ұлттық салалық білікті шеңбері, негізгі және қосымша кәсіби қызметтің мазмұны анықталған. Еркен Азатқожа, Сұңқар Толымқан, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Бүгінгі жаңалықтар легі осымен тамам, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.